Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Әсем. Бүгін сіздермен мақтадай мамық, ауызда еріп тұратын, жұп-жұмсақ, дүкендегіден кем түспесе асып түсетін зебра булочкасының жасалуымен бөлісемін қыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі деген сөз жоқ, керемет. Осылай арасына салмасын салып жесеңіздер өте керемет қыздар. Бір жасағаннан кейін ылғи да осы рецептпен жасайтын боласыздар. Ең алдымен жылы сүтке қант, тұз, сұйық майды қосып жақсылап біркелкетіп араластырамыз. Одан соң үстіне жұмыртқаны салып тағы да жақсылап араластырамыз. Одан соңында ашытқыны қосып тағы да араластырамыз. Қыздар, сүттеріңіз қатты ыстық болмауы керек, себебі құрамында жұмыртқа мен ашытқы болғандықтан ол күйіп кетіп сіздердің қамырларыңыз дұрыс көтерілмей қалады. Енді бұл жерде сіздерге классикалық қамыр түрін көрсетіп жатырмын. Ұнды електен өткізіп барлығын жақсылап біріктіреміз. Қамыр бізде қолға жабысатындай қамыр болуы қажет, және де бетін жауып дайын қамырды 1 сағатқа көтерілуге қоямыз. Жылы жерге қоямыз қыздар, міндетті түрде. Салқын жерге қойылған қамыр білесіздер, ол дұрыс көтерілмей қалады. Енді жақсылап барлығын араластырамыз да бетін жауып қоямыз. Келесі шоколадты қамыры алдындағы дәл классикалық қамырдағыдай, тек қана бұл жерде какаоны қосасыздар, болды. Енді ұн екеуін араластырып, жақсылап бұны да біріктіреміз. Кішкене ұнның граммы аздау, какаоны қосамыз. Алдындағы граммнан сәл өзгешелеу қыздар. Астына құрамын барлығын жазып қоямын. Сол жерден қарасаңыздар болады. Міне менің қамырым осылай көтерілді, әдемленіп. Қамыр осылай көтерілсе, сіздердің булочкаларыңыз сөзсіз жұп-жұмсақ, дәмді болатыны енді белгілі қыздар. Енді көтерілген қамырдың астына ұнымызды жайып, жаңағы көтерілген қамырды алып, қамырды кесетін боламыз. Бізде көргендеріңізде қамыр осындай жабысыңқырап тұрады. Сол себепті кішкене көп емес, сәл осындай астына ұн сеуіп жібересіздер. Одан соң мен әрқайсысын 70 граммнан бөліп алдым. Сіздер 50 граммнан алсаңыздар болады. Бұл жерде 12-14 штук булочка шығады сіздерде. Өздеріңіздің қалауларыңызша размерін кессеңіздер болады. Кесіп алғаннан кейін осындай әдемі форма беріп дөңгелектеп аламыз барлығын. Және бірден жаймайсыздар, кішкене бетін жауып 3-4 минутқа қойып қойыңыздар. Бұл қамыр тез көтеріледі. Егер де сіздерде қамыр жақсы ашыған болса, классикалық қамырда да дәл солай видеода да астына ұн сеуіп, оны да сопақша етіп жайып, 70 граммнан шоколадты қамырды да, классикалық қамырды да кесіп аламыз 70 граммнан. Қыздар, бұл жерде сіздер көз мөлшермен есептесеңіздер де болады, бірақ барлық қамырларыңыздың размері және грамдары бірдей болғаны дұрыс. Сонда сіздерде барлығы ровно кетеді. Енді тағы да осылай дөңгелектеп аламыз қамырды. 3-4 минутқа кішкене көтеріп аламыз осы дөңгелектеп алған қамырды. Сонда сіздерде қамыр жақсы жайылады. Қамырымызды алып, енді жақсылап жайып аламыз. Қатты жұқа қылмай да, қатты қалың қылмай да жайып аламыз. Келесі шоколадты қамырды да дәл сол размерде жайып алатын боламыз. Осы екі қамырды жайып алғаннан кейін бірінің үстіне бірін қойып, біріктіріп, тағы да үстінен оқтаулап жібереміз. Сонда бізде әдемі узоры бар зебра пирогі дайын болатын болады қыздар. Осылай жайып аламыз қыздар. Қатты жұқада болып кетпеген дұрыс, қатты қалың да емес, орташа қалыңдықта жайып аламыз. Енді жаңағы жайып алған қамырымыздың үстіне осылай кесіп аламыз, узор жасап. Булочканың формасын өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша жасай берсеңіздер болады. Мен сіздерге осындай арасына салмасын салып дайындалатын түрін де көрсетіп жатырмын. Мен арасына шоколадты пастаны қостым. Сіздер джем немесе сгущенка сапалы, тек қана сгущенка сапалы қолданыңыздар. Пайдалана берсеңіздер болады. Жақсылап мықтап жабасыздар, арасы ашылып ақып кетпеуі қажет. Одан соң дөңгелектеп ораймыз. Қамыр жұмыс жасауға өте ыңғайлы қыздар. Егерде дұрыс рецепт бойынша жасасаңыздар, біріктіріп аламыз шеткі жақтарын.
табамыздың үстіне қоямыз барлығын кезекпен кезек. Дәл осылай барлық қамырды кезекпен кезек жайып шығамыз қыздар. Барлық менде классикалық түріде, шоколадты түріде бірдей размерде, бірдей дана, яғни штугы да барлығы бірдей болып шықты. Енді пергамент қағазының үстіне қойып 5-20 минутқа жылы жерге бетін жауып қойып қоямыз. Кішкене көтерілу керек. Көп қыздардың қателігі осы булочканы дайындағаннан кейін бірден духовкаға салады. Олай емес. Бірінші 15-20 минутқа қойып қойыңыздар, содан кейін барып булочкамызды духовкаға саламыз. Келесі сіздерге басқаша дайындау узорымен де көрсетіп жатырмын. Жаңағы дайындап алған қамырларды 2 бөлігін шоколадты, 2 данасын классикалық түрін бірін үстіне бірін қойып, осылай кесіп аламыз да, жайып, басқаша арасына начинкасын салмай-ақ та осындай форма жасап қалауларыңызша формаласаңыздар да болады. Енді ол өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша. Қыздар, егерде парақшам ұнап жатса, парақшама тіркеліп, лүпіл басып, өз ойларыңызды жазуды ұмытпаңыздар. Неге мен қамырым көтерілді, үстіне енді ешқандай да жұмыртқа да жақпаймыз, тек қана кәдімгі күнделікті қолданатын сүтті жағамыз да духовкаға 180 градуста 25-30 минутта пісіріп аламыз. Және беті жылтырап тұру үшін сливочный май, яғни сары майды осылай жағып жіберсеңіздер, беті жылтырап әдемі болып тұратын болады. Осымен біздің шоколадты зебра пирогымыз дайын болды. Өте дәмді қыздар. Өздеріңіз осылай үйде дайындасаңыздар керемет, және сатылымға да жасасаңыздар клиенттеріңіздің көп болары сөзсіз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, ас болсын.